Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ауыз оғлы Шаддат, Аллаху кішінің разы болсын, Расулла алейхиссаламден рывайет қылыды. Расулла алейхиссалам мұндақ деді. Аллах Таала һәр нәрсеге яхшылық қылышын пәрес қылды. Шуның үчін бір нәрсе өлтесаңла, обдан өлтіріңла. Бір нәрсе боғызлысаңла, обдан боғызланла. Қайсыңла бір нәрсе боғызылмақчы болсаңла, пичақны іштік қылып боғызлысын. Боғызланған хайванға рахат берсін. Хүрметті қарындашлар, бұл хадистің шуны түшініміз кейін. Адамге зұлым қылыш харам болғандек, хайванға үшар қанат, хашаратларыға зұлым қылыш мұхарам. Зұлым демек, нахақ кеп қылыш, натоғыр муамелі қылыш демектір. Адам чишлейдіған ішт, чашқан, илан, чаян, адамге зиянкеш нәрселерін өлтірішке рұқсат болсын мұ, қиынмай өлтіріш керек. Чалы өлік қылып ташлаш, отқы ташлаш, аш қойып өлтіріш, дымықтырып өлтіріш зұлымдыр, күнахтыр, пшт, бөге чөмімілләні отқы ташлаш зұлымдыр. Төге қотас, кала, ат, қой, тоху, өде, кәптер қатарлық малланы, бісмілі деп, өлтіріп, емек рұқсат болсы мұ, қиынымай өлтіріш керек. Иғылды бақыдыған хайванланы, қапәзді бақыдыған тоху, кәптәләні, ач қойуш, сусыз қойуш зұлымдыр. Диханчылық хайванларға жүк артыдыған хайванлаға, күчідің артық жүк артыш, еріп қалса ұруш зұлымдыр. Джині бар мәхлуққа рахим қылыш сауаптыр. Дініміз ислам, хайванлағы зұлым қылышыны шүнчілік мәні қылған тұрса, рахим қылышыны шүнчілік таплыған тұрса, адамге зұлым қылышыны немінесек болады. Өзінің дүниялық пайдысыны көзіліп, яке Аллахының дүшменіңі яқш көрінімен деп, пұлғы етімен деп, гунасыз адамны нәхақ чиқып, вайран қылған, балы жақысыны жығлатқан, шәкілі мұсылман инсанлар, өз қылмышларын әсіліп, Расулуллах алейхиссаламның бұ хәдісіні ойлап көріп, тәубі қылшы керек. Вә бұ зұлымны қылмаслықы лазым.